Енем жаман, атам ұрады, жаңа іс бастағым келеді, неден бастарымды білмеймін, өмірімді өзгерткім келеді деген сияқты көптеген мәселелермен жас келіншектер проработкаға келеді. Олар осы проработканың нәтижесінде өздеріне сенімділігі артады, теріс установкаларынан арылады, айналасындағы адамдармен қарым қатынасы жақсарады. Бірден өз ісін бастап кетіп жатқандар да бар, өзінің сенімділігі артып, самооценкасы артып жатқандар да қаншама. Сондықтан да, егер сізде осындай өміріңізді өзгерткіңіз келсе, проработка арқылы жаңадан іс бастағыңыз келсе, менің директіме плюс батырмасын, «проработка» сөзін қалдырсаңыз болады. Келесі қарасаңыз, осындай отзывтарды қарасаңыз болады немесе актуальныйдағы отзывтарды қарасаңыз болады. Өте көп нәтиже алып, рахметін айтып жатқан адамдар өте көп. Сондықтан да астында плюс батырмасын